Сәлеметсіздер ме, құрметті менің тыңдармандарым! Арнамды жоғалтып алмау үшін тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта өте әсерлі әңгімелерді дыбыстайтын боламын. Таңертең ұйқысынан оянған Ерке тағы мазасы болмай тұрды. Күндегі көріп жүрген осы. Еңсесі бір көтерілмейді-ау, шіркін. Күлкіні ұмытқан қашан? Бір жері ауырып жазылса, екінші жері ауырады. Ол жері қойса, қайтадан басқа жері шығады. Өзінің не болып жүргенін білмейді. Күндегі уайымы осы. Іштей тынып жүреді де қояды. Ауруханаға тексерілсе, барлығы жақсы, сараптама қорытындысы керемет деп шығарып салады. Бәрі керемет болса, неге ауыра беремін осы дейді. Міне, қазір де тағы сол дел-сал болып тұрғаны. Ештеңеге зауқы жоқ. Жата бергісі келіп тұр. Бірақ өзімен өзі тілдесіп: «Ерке, осылай жата бересің бе? Өзің өз-өзіңе кел, өзіңді жинақта. Тұр да сыртқа шық», – деп қояды. Өзінің ойының айтқанын жасап, сүйретіліп сыртқа шықты. Жатсам да жата бергім келеді. Одан да таза ауа жұтайын деп, біраз далада отырды. Ата-анасы барлығы жұмысқа кеткен, үйде тек өзі жалғыз. Айналаға қарап біраз отырды. Көзіне күн түскенде ғана есін жинай бастады. Біраз уақыт болып қалыпты ғой, жуынып келейін деп, жуынуға арналған жерге келді. Ол жерде де кішкентай айнаға қарап тағы да тұрды. Ары-бері бетіне қарап, бұрынғы Ерке қайда? Көлеңке де қалмады ғой. Ашық-жарқын жүретін едім. Қазір оның біреуі де жоқ. Солғын тартқан түріне қарап тұрып жымиып қойды. Түрінен еш күлгеннің белгісі білінбейді. Сыртқы жымиып өтірік күлгенімен, ішім күліп тұрған жоқ қой. Кімді алдайсың деп өз-өзіне сөйлеп қояды. Неге бұлай болып кетті өзі? Неге мазам қашып кетті? Әбіржіп те кеттім өзім. Неге мазам қашып кетті? Бәрі сол кезден кейін болды ғой. Күлкіні де ұмыттым. Қалай өзімді жеңсем екен енді дейді. Өз ойымен арпалысқан Ерке ішке кіріп, шай ішпестен тағы жатып қалды. Көз алдына құрбысын алдап, ағасына апарып берген, бәрі-бәрі келе береді. Осыдан 3 жыл бұрын аңғал Ерке көңілді жүретін, сәл ғана нәрсеге қуана білетін қыз еді. Қалай жұмысқа тұрды, Жансаямен танысты. Жансая аузын ашса, жүрегі көрінетін қыз екен. Еркеге ұнай кетті, өйткені өзі де сондай көңілді жүргенді қалайтын. Жансая екеуі жақсы араласып кетті. Негізі Жансая қаланың қызы, ауылда тек жұмыс үшін жүр. Өзі бір апаймен бірге бір бөлмені жалдап тұратын. Кейін Ерке пәтерге ақша құртқанша, бізге келіп тұрсаңшы деп ұсыныс тастады. Соны күткендей Жансая ол жақтан кетіп, Еркенің үйіне көшіп келді. Еркенің анасын әпшелеп, әкесін көкелеп тұратын. Бұлай көке, әпшелер жаны қалмай тұратын қызды кім жақтырмасын? Жансаяны Еркенің ата-анасын да жақсы көріп кетті. Құшақ жая қарсы алып, барын алдына тосып отырса, кімнің кеткісі келеді? Жансая сол жүргеннің еркелерімен 2 жыл бірге тұрды. Кейін жұмысын қалаға ауыстырды. Енді екі құрбы уақыты болса, қалада жолығып жүретін болды. Сондай бір кездесудің соңы Еркенің ақ босағаны аттаумен аяқталды. Алдын ала Еркенің қалаға келетінін біліп, Жансая бәрін ұйымдастырып қойған. Үй іші келін түседі деп сол күні дайындалған. Екі құрбы кездесіп, сырласып, бірге тамақтанып болған соң, сені шығарып саламын, тек үйден бір зат алып алайыншы деп, үйіне Еркені ертіп келген еді. Жүрсеңші деп үйіне кіргізді. Қайдан білсін Жансая, Еркенің үйінде емін-еркін жүреді ғой, бұл да солай ойлап кіре қалды. Ішке кіргеннен топырлаған адамдар, біреуі келіп ақ орамалды жауып жатыр. Түкке түсінбеген Ерке орамалды жұлып алды. Не болып жатыр өзі дейді. Ашуға булыққанып көріп, Жансая Еркенің қасына жүгіріп келе қойды. Жүрші, жүрші, сөйлесейікші деп басқа бөлмеге кіргізді. Кіре сала: «Ерке, ренжімеші, өтініш, ашуланбашы. Сенімен жақсы құрбымын. Достығымыз ары қарай жалғасын тауып, маған жеңге болшы. Бір-бірімізді танимыз, бөтен жер емес қой», – дейді. Не деп тұрсың, Жансая? Мен сенің ағаңа тұрмысқа шықпақ түгіл, танымаймын да, көрмегенмін де ғой. Қызықсың сен. Болмайды, мен кетемін. Алдап алып келгенің не? Мұндайда алдын ала айтып, бірінші ағаңмен таныстырмадың ба? Мүмкін, өзіміз сөйлесер ме едік? Енді келіп сен ортаға түскенің не? Ағам момын, онша қыздармен сөйлесе алмайды. Аты Ғани, жасы 29-да. Мен осылай ортаға араласпасам, ол жүре береді. Ерке, менің қандай екенімді білесің ғой. Айтшы, мен сияқты қайынсіңлің болғанын қаламайсың ба?» – деп қиылып тұрды. Келіспей отырған Ерке де ойланып қалды. Жансая әп-әдемі, сүйкімді, жақсы, ақкөңіл қыз. Мұны туған ата-анасы да, ағасы да жаман болмаса керек. Жасым да 24-те келіп жетті. Мүмкін, бірінші бақ деп осында қалғаным да дұрыс па екен? Мүмкін, менің тағдырым осы шығар деп ойлады. Жарайды, Жансая, ағаңмен сөйлесіп көрейін, деді. Қуанып кеткен Жансая жүгіріп барып ағасын ертіп қойды. Ағасы Еркенің ойлағандай болмады. Түрі мүлде басқаша. Басқа үйдің баласы дерсің. Бетінде тыртығы бар, шашы тым қысқа, арық келген қара жігіт екен. Мұны көрген Ерке кішкене алдыңғы ойынан айнығандай болды. Бірақ қайтадан сабасына түсті. Бұл да бір үйдің мәпелеп өсірген баласы. Олай төмендетпейін, ешкім білмейді. Алдымызда не күтіп тұрғанын деп өзін өзі басты. Не керек, түрін ұнатпаса да мінезі жақсы болар деп Ерке сол үйдің келіні болып қалды. Айыпшылар барып, қуғыншылар келіп жөн-жоралғы жасалды. Ертесіне кішігірім қылып беташар жасап берді. Барлық шамалары жеткені осы шығар деп мән бермеді. Барлық қонақтар үйлеріне тарап, Ерке енді өз қызметіне кірісті. Шашылған үй, ыдыс-аяқ бәрін түгелмен жинақтап бөлмеге кіріп жатып қалды. Ол кезде Ғани бір жаққа шығып кеткен. Сол кеткеннен мол кетіп, ертесіне бір-ақ оралды. Өзі енді ғана келін болып түскен, оның үстіне ұнатып отырған бұл жоқ. Ғанидің қайда жүргені бәрібір болды. Солай келіндік қызметі жалғаса берді. Ғани бір күн үйде, бір күн түзде жүретін еді. Бірақ қайда кеттің деп сұрамайтын да. Ғани мен жаңа отбасы Ерке ойлағандай болмай шықты. Дөрекі бір-бірімен айқайласып қара бетін отбасы болды. Шай ішіп отырса, ата-енесі ренжісіп қалса, айқайлап аузына келгенді айтып отыра беретін. Өздеріне үйреншікті жағдай секілді еді. Олардың туған ұл да қайда барсын, бастапқы бір аптасында ғана момын сияқты болып жүрді. Кейін өзінің мінезін көрсетті. Сәл ойлағаны болмай қалса, қабағы түйіліп, көзі шатынап кететін. Ондай кезде Ерке қатты қорқатын. Өйткені түрі мүлдем басқа болып кететін. Кейде тек қабағын түйіп қана қоймай, бір жұдырық беріп отыратын болды. Әке-шешесі де бейғам отыра беретін. Неге ұрдың деген ой да келмейтін. Бір қарап шайларын қайта жалғастыра іше береді. Келініне бір айдың жүзі болды. Келінінен жаңа отбасының сырын әбден меңгеріп алды. Өзінің шыққан отбасына мүлдем қарама-қайшы еді. Не жаратып тамақ ішпейді, ата-анасы жоқтан басқа айтпайды. Жоқ деп отырса да үстілеріне жабыстырады да отырады. Өздері үйде көп отырмайтын, ана үйге, мына үйге кеттік деп кетіп қалатын. Соңғы кезде ешбір жылуы жоқ үйге келгеніне өкініп те жүр. Неге қалдым екен? Жансаяға қарап отбасы да жаман емес десем, жай бәрі іштерінде екен ғой. Сеніп қалған Жансая да қазір өзгерген. Ағаң қол көтеретінді шығарды, сөйлесіп көрші. Не айтсам айқайлап кетеді десе, өзің кінәлі, жөндеп қарасаңшы ағама дейтін болды. Одан кейін айтудың да керек еместігін түсінді. Өз төркініне де айта алмай іштей тынып жүре берді. Күздің алғашқы айы еді. Ол кезде Ерке енді көтерген кезі. Алғашқы айдағы жүктілігі ауыр тиіп жүрді. Жығылғанға жұдырық деп өзі әрең жүргенде Ерке суықтап қалды. Денесі ауырлап, қақсап жата бергісі келетін. Оны түсінген не жолдасы, ата-енесі жоқ. Тұр, қарнымыз ашты деп тұрғызатын. Ауырып жатырмын, Ғани, маған дәрі алып келші десе, өлмейсің, ақша жоқ. Одан да тұрып шай қой, ыстық шай ішсең де жазыласың дейді. Амал жоқтан тұратын. Шай ішкенімен басылған тұмау жоқ. Одан сайын асқындай берді. Бір жағына жөтел қосылды. Жөтелгенде іші қатты ауырып кететін. Ауырып тағы бір ай жүрді. Денсаулығың қалай деп жатқан біреуі жоқ. Тек айтатыны шай тамақ қашан дайын болады дейді. Шыдамның да шегі бар. Бүгін қатты ауырды. Басы сынып ауырып жөтеліп, бір жағынан іші тартып ауыра берді. Ата-енесіне айтса ештеңе істемейтіні анық. Ауруға шыдай алмаған Ерке не болды, не болса о болсын анама айтамын деп шешті. Анасына хабарласып барлық жағдайды айтты. Сөйлей алмай жылады. Қызының қиналып тұрғанына шыдай алмаған анасы әкесін ертіп Еркеге келді. Ішке кіргеннен ата-енесі: «О, құдағи, қайдан жүрсіз?» деп жымиып шыға келді. Ерке ауырып қалыпты ғой, жаңа хабарлассам, ауырып жатырмын деді. Жаным тынбай әкесі екеуміз жағдайын білейік деп келдік. Е, жай тұмау ғой, терезені ашып жүреді, содан салқындағанда, әйтпесе сап-сау деп қойды. Мұнысын естіген анасы ашуы келді. Бірақ онысын көрсетпейін деп, қазір тұмау қиын, алдын алмаса асқынып кетеді. Сондықтан таныс дәрігеріме апарып келемін қызымды, бір ем қабылдасын. Мейлі, өзің білерсің, әйтпесе қорқатындай ештеңе жоқ қой деп бейғамдыққа салынып тұрды. Іште баласы бар емес пе, жүктіліктің алғашқы айында қауіпті болады. Мен де медбикемін, сондықтан білемін деп, Еркеге киініп дайындал, қазір дәрігерге барамыз деді. Ерке де дәрігерге дегенге неше күнгі уайымы сейілгендей, иығынан ауыр жүк түскендей қуанып кетті. Жазылатын болдым, ауырғаным басылатын болды деп қуанып тезірек киініп жүр. Ауырған адамға азанда сау оянғанның өзі бір бақыт қой шіркін. Ата-анасы тыным таппай дәрігеріне апарып көрсетті. Тексеріп, асқынып кеткен, тамағың бәрі іріңдеп тұр. Осылай жүре беретіндей не болды, неге ертерек келмедің? Қазір саған дәрілер, екпелер беремін. Соны салдырып емдел. Сосын анаң сені жүкті деп еді. Менен шыққаннан кейін әйелдер дәрігеріне де көріне сал деп жіберді. Үйіне барса, қайтадан шыға алмайтыны анық. Ерке барлық жұмысын анасы барда бітіріп алғысы келді. Әйелдер дәрігеріне көрінді. Ол ультрадыбыстық сараптамаға жіберді. Ол жерде іштегі бала дамымай қалған, дәрігеріңе қайта бар, сол кісіге мына қағазды бересің деп жіберді. Қайтадан дәрігерге барды. Бала болмайды, іште жатып дамымай қалған, алдыру керек. Осылай шыдап жүре берсең, ішінде шіріп кететін еді. Дер кезінде келіпсің деді. Не керек, сол дәрігердің айтқанына жасап, ішін тазалатып үйіне келді. Өзі дым әлі жоқ. Анасы сүйемелдеп әрең кіргізді. Келе сала ата-енесіне болған жағдайды айтты. Қолдау күтіп еді, қолдаудың орнына әкесі мен анасына тіл тигізіп, тыныш жатқан баланы алдырып келіп отырсың, әдейі ауырып жатырмын деп шешеңді шақырттың ба? Осы ма еді сенің тілегенің? Баланы әуел бастан алдырып тастау ойында болған екен. Сап-сау жүр едің ғой, анаңмен ақылдасып жасап отырған тірлігің деп одан сайын сөйлей берді. Еркенің анасы аң-таң болып тұрып қалды. Сосын есін жиғандай, құдағи, не болды, қызымды түтіп жеп барасыз ғой? Мен қасында тұрғанда осындайсыз, мен кеткен соң не болады? Біліп сөйлеңіз, бірінші не болғанын, бала керек екенін қаратпайсыз ба? Отырдыңыз ғой үйде ұстап. Енді келіп бала керек болып қалыпты. Менің ашық-жарқын қызымды әбден басып бітіпсіз. Не өзгенің айтқанын жасай алмайтын қорқақ біреу қылып бітіпсіз. Өзіңізде қыз бар, кішкене мейіріммен қарасаңыз қайтеді деп біраз жерге барып қалды. Ерке, жүр, қалдырмаймын сені, мен кеткенде сені тұтып жеп қояр. Ана баласы да келіп қосылып, жабылмаса, ол да қорғап қала алмайды. Ақыры ұстап тұрған бала жоқ, жүр кеттік, киімдеріңді жина. Ертерек беттері ашылған дұрыс болды, әйтпесе өмір бақи отырар едің осылардың бетіне қарап. Жүр деп киімдерін алып, Еркені ертіп үйден шығып кетті. Артынан аузына ақ ит кіріп, көк ит шығып, қарғап сілеп неше түрлі сөзді айтып енесі қалды. Бірін естісе, бірін естімеген күйі ұзап кете берді. Үйіне қайтып барған Ерке үйден шықпайтын болды. Ешкім қайтып келгенімді білмесе дегендей тығылып отыратын. Өзіне қарауды қойды, жата беретін болды. Анасы қызын көрген сайын жүрегі ауырып, қанша өзінің қолдауын білдірсе де, еш әсер етпеді. Уақыт зымырап өте берді. Артынан ешкім келмеді. Тек Жансая хабарласып еді, тұтқан ас алып бармайды енді, ұмытыңдар деді. Содан кейін ешкім хабарласпады. Міне, содан бері 3 жыл қалай өтіп кеткенін білмей отыр. Бүгін анасы жұмыстан ерте келді. Келе салып қызының бетінен бір сүйіп, саған айтар жаңалығым бар. Аудан орталығымызға бір кісі келіпті оқытылатын. Енді керемет біледі деп отыр. Соған оқытуға апарамын. Ауруханада сені жақсы деді. Мүмкін, қазақшылыққа көрсетейін. Мүмкін, осы кісіден шипа қонар дейді. Ерке анасының көңілін қалдырғысы келмеді. Жарайды, барсақ барайық деп қалды. Негізгі осы уақытқа дейін де қазақшылыққа оқытылған. Бірақ еш өзгеріссіз болған еді. Ана шіркін, қалай болса да емі тисе екен деген үмітпен тоқтағысы жоқ қой. Қай жерде жақсы дәрігер немесе молда кісі бар десе, көңілі елең ете қалатын еді. Өйткені көз алдында солып бара жатқан қызына жаны ашитын. Ертесі азанмен Ерке мен анасы аудан орталығына барды. Емшінің үйін тауып алды. Адам лық тола екен. Емші кісіні күтіп біраз отырып қалды. Бәрі жаны үшін келіп отқаны анық. Іштен шыққандары үміті қайта жанғандай көздері жайнап шыға берді. Мұны көрген анасы да қызыма ем болса екен деп тілеп отыр. Кезегі Еркеге де келді. Мамасы екеуі ішке кіріп жайғасты. Қызыма не болып жүр, айтыңызшы деп үлкен үмітпен емшіге қарап отыр. Ұзақ тамырын ұстап, бетіне қарап отырып, біреудің қарғысын алған екенсің деді. Анасы жалт қарады, кім екенін біліп отыр. Ерке кеткенде енесі артынан неше түрлі былапыт сөздерді айтқаны есінде еді. Кісі қайта сөзін жалғастырды. Сол қарғыс сенің артында келіп қадалып тұр. Содан сенің еш еңсең көтерілмейді. Қарғысты кетіру үшін сол кісілерге барып кешірімін алу керек. Бірақ онда барғың келмейді ғой. Болмаса өзің намазға жығыл да кешірім сұрай бер, содан жақсы боласың деді. Сенде басқа ауру жоқ, те осы деп шығарып салды. Үйіне келе салып анасы намаз кітапты Еркенің алдына жайып жіберді. Әзірге қарап жаттай бергін, ертеңнен бастап менімен бірге оқырсың деді. Анасының да таң намазын оқитыны бар еді. Қалай жағылатынын үйретемін деді. Ертесіне анасы мен қызы намаз оқуды бастап кетті. Ерке үшін таңертең тұру оңайға соқпады, бірақ жан керек, қиналса да тұратын болды. Бастапқыда еш нәтиже жоқ деп жүрген Ерке уақыт өте өз-өзіне келе бастады. Көзі ашылғандай болды. Сенімнің арқасы ма, денесі де жеңілдей түскендей. Уақыт өте өзін өте қатты жақсы сезінетін болды. Өзіне, айналасына қарай бастады. Солай өзінің бұрынғы ашық-жарқын қалпына жайлап келе берді. Содан бері 2 жыл тағы артта қалды. Қазір Ерке айлығы жақсы жерде жұмыс жасайды, бірақ әлі жалғыз. Бұрын қиын жағдайда бастан кешірді деп ойламайсың. Қиындықтың бәрін жеңіп, бәрін артта қалдырды. Тек жүрегінің түбінде ғана бұрын тұрмыс құрғанмын деген ой ғана тұрады. Үйленуге ұсыныс тастап жүрген жігіттер де баршылық. Бірақ асығып отырған ерке жоқ, ой елегінен өткізіп, барлығын саралап шешемін дейді. Бұрынғы аңғал ерке қазір есейді, қазір адамды тани бастадым деп отыр. Ата-енесі, жолдасы туралы мүлдем хабарсыз. Тек Жансаяның тұрмыс құрғанын естіпті. Мен ештеңе демеймін, біреуге жамандық тілемеймін. Маған көрсеткені үшін жазасын алары анық. Бірақ жақсы сөз жарым ырыс демекші, жақсы сөз сөйлейікші, ешкімді қарғамайық. Сөз тас жарады, тас жармаса, бас жарады деген осы шығар. Қарғыстың соңы қалай боларын өзім де көрдім деп отыр. Әңгіменің соңы. Тыңдағандарыңызға рахмет. Төменге өз ойларыңызбен бөлісе кетіңіздер.